Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі күннен бастап қоғамдық монофункционалды ғимараттарды жобалау пәнінен дәріс курсын бастаймыз. Бұл пәннің міндеті функциялық және конструктивтік техникалық ерекшеліктері туралы білім алу, қоғамдық ғимараттың салюттік композициялық шешуін, композициялық кеңістіктің ойластыруын, әбден жетілдіру, және жоба ұсыныстарын құрастыруын игеруді алға қояды. Демонстрация жасап, дәріске көшейік. Дәріскер сәулет және дизайн кафедрасының аға оқытушысы Гамарова Бахыт Мукашевна. Бірінші дәріс тақырыбы монофункционалды қоғамдық ғимаратта павильонда. Сәулет білім беру бағдарламасы бакалаврларына арналған. Дәріс жоспары 3 сұрақтан құралған. Біріншісі монофункционалды қоғамдық ғимараттар. Екіншісі монофункционалды қоғамдық ғимараттарды жобалау процесі. Үшіншісі көрме павильондары, көрмелер туралы жалпы мәліметтер. Монофункционалды қоғамдық ғимараттардың кең таралған түрлері павильондар, кинотеатрлар, клубтар. Осы кең таралған түрлері бойынша біз қысқаша мәлімет аламыз бүгінгі дәріс барысында. Павильон француз тілінен келген, бастапқыда шағын оқшауланған ғимарат. Флигельден айырмашылығы тұрғын үйге экономикалық немесе демалуға арналған әдемі ғимарат, көңіл көтеруге арналған. Беседкалардан айырмашылығы ол атмосфералық әсердің барлық жағынан жабық. Павильондар сонымен қатар жәрмеңкелерде және мерекелік кезінде салынған уақытша ғимараттар деп аталады. Мұндай әдетте уақытша салынған павильондар шатырлардан гөрі күшті болады және әлдеқайда безендіруде бай болады. Кейінірек ол алғашқы павильондар туралы айтып кеттік. Ярмаркаларда көп қолданған және тағы да басқа орталықтарда қолданған көңіл көтеру үшін. Кейінірек бұл термин түсінігі кеңістіктік ауыл шаруашылық көрмелерінің тұрақты ғимараттарына көшті. Мысалы, Махорка павильоны, сәулетші Мельниковтікі, мына көріп тұрсыздар. Мәскеудегі 1923 жылғы бүкіл ресейлік ауыл шаруашылық және қолөнер өнеркәсіптік көрмеде құрылған. Мынау келесі суретте заманауи
қазіргі заманғы павильоны көрсетілген. Талғам мен байлықты көрсетуге арналған павильондардың алғашқы түрлерінен, ежелгі түрлерінен басқа қазір павильон термині келесілер аталады. Терминімен келесілер аталады. Жеке шағын дүкендер, ғимараттары және тағы да басқалары. Сондай ақ сауда орталықтарындағы әртүрлі фирмалар мен иелерінің бөліктері, сауда павильондары, спорт павильондары, спорт алаңдарындағы киім ауыстыру және спорт жабдықтарын орналастыру, душ орналастыру үшін қолданылатын және сақтауға арналған үй-жайлармен жабдықталған құрылыстар павильон деп аталады. Павильон сөзі шатырға, жазғы тұрғын үйге, би залына, оркестрдің өнер көрсету алаңына қатысты қолданылады. Павильон атауы осындай шатырларда да қолданылады. Мынау суретте сауда көрме павильоны көрсетілген. Бұл суретте жоба көрсетілді. Осындай жобаны сіздер орындайсыздар. Өйткені осы семестрде осы пән бойынша курстық жоба монофункционалды қоғамдық ғимарат павильон болады. Көрме павильоны. Тағы да бір түрі мобильді павильондар бар қазіргі уақытта. Бұл павильондар заманауи ыңғайлы және функционалды. Іс-шараның ерекшелігіне байланысты павильонды үйлену тойлары немесе буфеттер құру үшін, салтанатты зал немесе көркем галерея ретінде пайдалануға болады. Павильон үй-жайы салулары бизнес-презентациялар немесе корпоративтік іс-шаралар залына немесе беделді конференция залына, кейін көрме немесе сауда жәрмеңке алаңына, спорттық жарыстар мен камералық концерттерге, жеке кештерге, мерейтойлар мен мерекелерге арналған залға еркін айналады. Бұндай павильондар тез жиналып, конструктивтік шешімі өте жеңіл болады, және тез құрылады, және тез жиналады. Ыңғайлы, қазіргі заманға өте ыңғайлы. Келесі кең таралған монофункционалды ғимараттар – кинотеатрлар. Кинотеатрлар, ол кино 19-шы ғасырдың соңында пайда болды. Алдымен бұл қағазға, кейінірек кинопленкаға, фильмге түсіруге мүмкіндік беретін техникалық жаңалық болды. Кино көрсету үшін жабдықталған кинотеатр қоғамдық ғимарат немесе оның бір бөлігі болып келеді. Қазіргі заманғы кинотеатр күрделі құрылысты ұсынады өзіменен.
Кинотеатрдың негізгі үй-жайы үлкен жарық шағыстыратын дыбыс өткізгіш мөлдір экраны, ені 30 метрге дейін баратын және периметр бойынша орнатылған динамиктері бар көрермен залы. Өткен ғасырда кинотеатрға өте көп адам баратын өткені, бұл бос уақыт өткізуге арналған бір түрі. Қазіргі заманда кинотеатрларға да ел барады, бірақ көбінесе кинотеатрлар үлкен сауда көңіл көтеру үйлерінде немесе көңіл көтеру бос уақыт өткізу орталықтарында көбінесе орналастырған. Алғашқы кинотеатрлар 1900 жылдың соңында пайда болды. Олар жиналыс немесе концерт залдарынан дерлік ерекшеленбеді. Берлиндегі Холлендорфплац кинотеатры 1910 жылы және оның сәулетшісі Кауфман, Мәскеудегі көркем 1910 жылы салынған сәулетші Шехтель тағы басқалары пайда болды. 20-шы жылдары сәулет жағынан әртүрлі кинотеатрлар салынды. Неоклассикалық, барокко, готика және тағы да басқа стильдерінде салынған ғимараттар. Дәстүрлі театрлық жоспар негізінде және интерьердегі керемет бай декоры бар. Сонда кинотеатрлар бұрынғы өткен ғасырда болған. Мұны бір кинотеатрдың осындай үлгі суретін көріп тұрсыздар. Өткен ғасырдағы және осы біздің уақыттағы заманауи «Авангард» деген кинотеатры. Бұл реконструкция жасалған кинотеатр «Авангард». Айырмашылығын көріп тұрсыздар. Классикалық түрде және заманауи түрде. Мына суретте Белгородта салынған 1950 жылғы реконструкцияға дейінгі түрі кинотеатрдың көрсетілген және 2003 жылы реконструкция жасалған и қазіргі түрі реконструкциядан кейінгі түрі осындай. Победа кинотеатры Белгород қаласындағы. Айырмашылығын көріп тұрсыздар. Әрбір дәуірдің өз рухы бар еді ғой. Мынау сол совет үкіметінің сол заманның рухын көрсетіп тұр. Бұрынғы түрі қазіргі замандығы осы заманауи материалдармен қапталған реконструкция жасалған түрі. Келесі монофункционалды ғимарат түрі клубтар. Клуб бұл әртүрлі мүдделермен байланысты қарым-қатынас, сондай-ақ демалу мен көңіл көтеру мақсатында адамдар тобын ерікті түрде біріктіретін қоғамдық ұйымдар. Клуб мекемелері бос уақытты ұйымдастыратын және шығармашылық қабілеттерін дамытуға ықпал ететін бұқаралық мәдени ағарту мекемелері. Клубтардың прототиптері
ежелгі уақытта пайда болды. Оларды грек гетериялары, Рим алқалары ұсынды. 18-ші ғасырда клуб атауы осы типтегі ғимараттарға бекітілген. 19-ші ғасырда Англияда кең демалыс бағдарламасы бар алғашқы пролетарлық клубтар пайда болды. Оған жексенбілік мектеп, кітапхана, ойын-сауық бөлмелері бар мекемелер кірді. Бильярд, ойын-сауық бөлмелері кірді. Бильярд, карта бөлмелері, карта ойнайтын, спорт және оқу аудиториялары. Он 18-ші ғасырдың аяғынан бастап, дворяндардың клубтық формалары, клубтық түрі пайда бола бастады. Тұқым қуалайтын дворяндар үшін Мәскеу мен Санкт-Петербургте ағылшын клубтары пайда болды. Олар өздерінің міндеттерін, асыл топтар өкілдерінің демалысын, қарым-қатынасын және ойын-сауығын ұйымдастырды. 19-ші ғасырдың басы салондар, үйірмелердің әртүрлі бағыттағы қоғамдардың даму уақыты болды. Музыкалық, әдеби, спорттық және басқа да үйірмелердің. Ағылшын клубының алғашқы жылдарында оның құрамына негізінен шетелдіктер кірді. Тек үш орыс сауда адамы үшін сауда адамы олармен бірге кірді. Полянский, Перфилев және Лукин. Бұл құрамда клуб 10 жылға созылды. Бірақ клубтың танымалдығы соншалықты үлкен болды. Және оның мүшелері болуға ұмтылысы көп адамдардан болды. Қоғамның көп деген топтарының өкілдері ұмтылыс көрсетті. Сондықтан клуб квотаны 400 адамға дейін арттыруға шешім қабылдап, оған дворяндар, шенеуніктер, ғылымдар, қалымдар, гильдиялық көпестер, банкерлер, рухани, зияткерлік және саяси элитаның өкілдері де кірді. Осылайша клуб әлеуметтік бағдарланған демалыс формасына айналды. 1785 жылы алғашқы би клубы ашылғаннан кейін, әсіресе биге деген жаппай қызығушылық байқалды. 18-ші ғасырдың аяғында Санкт-Петербургте көпестер мен филистандар арасындағы би клубтарына деген қызығушылық соншалықты өсті, оны би деп атауға болады. Мына суретте монофункционалды қоғамдық ғимараттар көрсетілген.
салыстырмалы түрде өткен ғасырдың клубы және заманауи қазіргі клуб көрсетілген. Ғимараттардың айырмашылығын көріп тұрсыздар. Дәстүрлі және заманауи клуб. Кеңестік жұмысшылар клубы Ұлы Октябрь социалистік революциясынан кейін алғашқы күндерде алдымен залыптарда осы үшін бейімделген бөлмелерде пайда болды. 1917 жылғы төңкерістен кейін клуб кеңес өкіметі саясатының негізгі бағыттаушыларының бірі болды. Жаңа дүниетанымды қалыптастыру, бұқараны тәрбиелеу, мәдениетке баулауға бағытталған. Барлығы клубтарға, барлығы дерлік клубтарға бейімделді. Сарайлар, үйлер, шіркеулер, өндірістік имараттар және тағы да басқалары. Сонымен бірге социалистік жұмысшылар мен шаруа клубының жаңа түрлеріне сәулет конкурстары өткізілді. Жиырмасыншы жылдардың клубтары. Мына бірінші суретте Ленинград қаласындағы қазіргі Санкт-Петербург Путилов зауытының шіркеуін Қызыл Путиловец клубы етіп қайта құрды. Жалпы түрі 1925-26 жылдары. Екінші суретте тоқыма одағы үшін мың орындық типтік клубтың жобасы көрсетілген. Мына бірінші қабат жоспары. Тоқыма одағы үшін арналғаннан кейін сәулетін көріп тұрсыздар. Сәулетті өзі көрсетіп тұр. Жалпы қоғамдық ғимарат болғанмен өндірістік ғимаратқа да ұқсайды. Келесі сұраққа көшейік. Монофункционалды қоғамдық ғимаратты жобалау процесі. Монофункционалды қоғамдық ғимараттың дизайны жобасы қоғамдық ғимараттар мен құрылыстардың типологиялық негізіне негізделуі керек. Бұл негіздер объектінің әлеуметтік, қала құрылысы, функционалдық, құрылымдық, экономикалық және сәулеттік көркемдік қасиеттерін ашуға ықпал етеді. Монофункционалды қоғамдық ғимараттарды жобалаудың шығармашылық процесінде оның бастапқы идеясы, сәулеттік бейнесі, жеке жоспарлар, қасбеттер, құрылымдар ретінде емес, тұтас көлемді кеңістіктік композиция ретінде пайда болады. Үшінші курста қазіргі көрме павильоны тақырыбы бойынша бағана айта кеткенде курстық жоба орындау қарастырылған. Осы 5-ші семестрде орындалатын көрме павильонының курстық жобасы бұл нысандық жобалауға байланысты сіздердің алғашқы шығармашылық жұмыстарыңыз.
Мұнда алдыменен белгілі бір қасиеттері бар. Ішкі кеңістікті жобалау міндеті тұр. Көлемді жобалау бұрын жасалған балалар ойын алаңы жоспарлау жобасынан ерекшеленеді. Өйткені визуалды экспрессивті форманы құру талаптарынан басқа сәулетші, жобалаушы процесті едәуір қиындататын функционалды, технологиялық және конструктивті сипаттағы жаңа талаптарды қанағаттандыру тиіс. Курстық жобаның негізгі міндеті жобалау және композиция, графика және сәулет конструктивті дизайн негіздерін дамыту саласындағы алған білімдерін негізінде жалпы дағдылар мен жобалау әдістерін зерттеу. Жобаның әдістемелік талаптарының бірі экспрессивті форманы алу. Павильонның сәулеттік пішіні ғимараттың мақсатына, экспозиция сипаты мен тақырыбына сәйкес келуі тиіс. Жобамен жұмыс жасау кезеңдері. Бірінші кезеңде қоғамдық ғимараттарды жобалау бойынша теориялық ережелерді игеру, павильондар жобалау бойынша отандық және әлемдік тәжірибеге талдау жасау, библиографиялық іздеу, нормативтік талаптарды меңгеру, жобалық аналогтармен танысу. Екінші кезеңде сәулеттік нысанның алғашқы бейнесін, идеясының тууы, бейнелік шешімге клаузура орындалады. Графикалық түрде және көлемді түрде. Үшінші кезең жер телімінің басты жоспарының, қабаттар жоспарының, қазбеттер және тілік нобайын эскиз идеясы жобасымен қалыптастыру. Төртінші кезеңде эскиз идеяға түзетулер енгізу, ішкі жайлардың өлшемдерін нақтылау, конструкциялық шешімдерді орындау. Бұл кезең басты жоспар, қабаттар жоспарлары, қазбеттер, тіліктер, жалпы түрі перспектива немесе макет орындауға масштабпен және демонстрациялық безендірумен аяқталады. Көрме павильондары. Келесі сұрақ. Көрмелер туралы жалпы мәліметтер. Көрмелер адамның материалдық және рухани қызмет саласындағы жетістіктерді көрсету құралы болып табылады. Алғашқы көрмелер ежелгі Грециядағы 6-шы ғасыр біздің дәуірге дейін көркем сурет көрмелері болды. 17-ші ғасырда Еуропада, 16-шы ғасырда Еуропада алғашқы демонстрациялық экспозициялар ұйымдастырылды. Орта ғасырлық монастырь мектептері, қолөнер шеберханалары оқушыларының
жұмыстарымен, капиталистік қатынастардың дамуымен көрмелер біртіндеп коммерциялық сипатқа ие болды. 18-ші ғасырдың соңғы 3-тен 1-де көрменің таза коммерциялық мақсаттарымен қатар техникалық жетістіктерді көрсету мақсаттарына қызмет ете бастады. Қазіргі заманғы көрмелерді, олардың атаулары және ұйымдық формаларына қарамастан бөлуге болады. Өткізу мақсаттары бойынша сауда, ағартушылық, танымдық. Өткізу мерзімдігі бойынша тұрақты өткізілетін жыл сайын, бір жылдан кейін, екі және тағы да басқа. Тұрақты емес, мерейтой күніне, конгресстерге, съездерге байланысты ұйымдастырылатын және тұрақты жұмыс істейтін. Келесі ұсынылған экспонаттардың мазмұны бойынша. Экономикалық, ғылымның, техника мен мәдениеттің барлық салалардың өнімдері мен жетістіктері көрсетілетін әмбебап және өнеркәсіптің, ауыл шаруашылығының, өнердің және тағы да басқа бір немесе бірнеше аралас салаларын қамтитын мамандырылған экспонаттарға. Келесі қатысушылар құрамы бойынша бөлінеді. Дүниежүзілік, халықаралық, ұлттық және аймақтық түріне. Енді дүниежүзілік көрмелер туралы айта кетейік. Әлем елдері дамуының жаңа жетістіктерін насихаттауда дүниежүзілік көрмелер ерекше рөл атқарады. Олар 4 жылда бір рет жүйелі түрде ұйымдастырылады. 20 жыл ішінде дүниежүзілік көрмелерге келушілер саны 6-дан 60 миллионға дейін өсті. Аумақтар 10-нан 300 гектарға дейін ұлғайды. Қатысушы елдердің саны 32-ден 80-ге дейін өсті. Дүниежүзілік көрмелер сәулетінің дамуы ғылыми техникалық прогреске тікелей байланысты. Көрме павильондарын жобалау кезінде осы елдің беделі мен идеологиялық бағытталым факторы үлкен мәнге ие. Көрме павильондарын құруға ірі сәулетшілерді тартады. Осының арқасында халықаралық көрмелер урбанистикалық шешімдерді, сәулеттегі формацияның заманауи тәсілдерін, жаңа конструктивті шешімдерді, прогрессивті инженерлік идеяларды пайдалануда, жаңа материалдарды қолдану, эксперименталды тексеруге айналуда. Әлемдік көрмелердің сәулеттік ортасы динамикалық құралдар мен түс, жарық техникасы, кино, теледидар мүмкіндіктерін кеңінен қолданумен ерекшеленеді. Экспоның кейбір экспонаттары көрме өткізілген елдің символына айналды. Ол келесі символдарды қарастырамыз.
Алғашқы Экспо көрмесінің ашылуы 1851 жылы 1 мамырда Лондон Гайд паркінде өтті. Оны жүзеге асыру үшін шыны мен шойыннан жасалған хрусталь сарайы салынды. Оны мына суретте көріп тұрсыздар. Көрмеден кейін хрусталь сарайы бөлшектетіліп, Лондонның оңтүстік бөлігінде қайта салынды. На тамаша ғимаратты көріп тұрсыздар. Хрусталь сарайы. Келесі символ. Барлықтарыңыз білесіздер. Суретте көрсетілген Эйфелева башня. Эйфелева мұнарасы. Эйфель мұнарасы. Келесі символ 1889 жылы өткен. Дүниежүзілік көрмеге салынған Эйфель мұнарасы. Бастапқыда ол уақытша болады. Және көрмеден кейін бөлшектетіледі деп жоспарланған. Бірақ көрменің криберс осы аркасы соншалықты үлкен жетістікке жетті. Көп ұзамай барлық шығындарды төлеп өтті. Содан сол бетінде қалды. Өлшектетілмей. Қазір Париж қаласының ғана емес, Францияның символы болып саналады. 1929 жылы Экспо бүкіл әлемдік көрмесінің символы Испания алаңы Севилья болды. Оның сәулет ансамблі Испанияға келген туристтер үшін визит карточкасы болды, визит картасы болды. Жиырма тоғыз жылдан кейін Брюссельде дүниежүзілік Экспо көрмесінде жаңа экспонат атомиум пайда болды. Ол Бельгия елінің ғана емес, бүкіл Еуропаның символына айналды. Көріп тұрсыздар суретте атомиум. Сәулетші Арне Ватеркин темір атомның моделін 160 миллиард есе ұлғайтты. Ол бірін-бірімен кристалды торға қосылған 9 шар тәрізді атомдардан құралған. 6 төменгілері атомдардың. Кіру үшін қол жетімді. Оның ішіне кіріп шығуға болады. Бұл құрылымның биіктігі 102 метр. Бір мың тоғыз жүз алпыс жетінші жылы Монреальдің Канада символына айналған экспоның дүниежүзілік көрмелері тарихындағы соңғы экспонат Хабитат 67. Бұл құрылымға қараған кезде ол балалар мүшелерінің үйіліп қалған сезімін тудырады. Бірақ іс жүзінде бұл инженерлік өнердің шедевры. Моше Савди 354 текшеден тұратын осы тұрғын үй кешенін бірегей түрде біріктірді. Онда 147 пәтері бар. Теше түрінде үйілген тешелер сияқты. Ол әлі күнге дейін адамның қабілеттері мен мүмкіндіктерінің ерекше екенін көрсетеді. Мына суретте көрменің
17 жылғы өткен, біздің Қазақстанда өткен экспоның Астанадағы көрінісі көрсетіліп тұр. Мына ең бірінші салынған Хрусталь сарайының ішкі жайы көрсетілген. Көрменің сәулеттік кеңістіктік ортасы, коммуникативтік кеңістік, адамдардың кездесуімен қарым-қатынасы орны болу керек. Бұл ретте үш негізгі міндет қойылады. Жетістіктерді көрсету, ақпаратпен алмасу және тәжірибе алмасу. Көрмелерді ұйымдастыру кезінде негізгі мәселелер: қала құрылысы, көрме ансамблін қалыптастыру, көрме ғимараттарын жобалау принциптері және экспозицияның ерекшелігі болып табылады. Осы дәріс бойынша қорытынды ретінде айта кетейік. Павильон монофункционалды ғимараттардың таралған, кең таралған түрлерін қарастырдық. Ол павильон, кинотеатр және клубтарды қысқаша және павильонның анықтамасын түсіндіңіздер. Павильон бөлек тұрған ғимарат екен және қазіргі заманда бұл термин қандай ғимараттарға қолданылатын және жобалау кезінде жобаға қатысты, процесіне қатысты мәліметтерді алдыңыздар. Көрме павильоны болғандықтан курстық жоба тақырыбы, көрмелер туралы жалпы мәлімет алдыңыздар. Енді соңында бақылау сұрақтары құрылған. Осы бақылау сұрақтарына жауап бересіздер. Және дот арқылы немесе WhatsApp арқылы, немесе электронды пошта арқылы жауаптарды жібересіздер. Ұсынылатын әдебиеттер осы әдебиеттер архитектурная типология, Змеу Маханько Никитина, выставочный павильон деп аталады, Гельфонд, архитектурное проектирование общественных зданий и сооружений, және оқу құралы, қала құрылысының негіздері, Иманов, Лебедев, және Иманов авторлардікі. Осымен дәрісіміз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәттілік тілеймін сіздерге.